Жеңімпазбен кездесу бүгін мектеп оқушылары бокстан әлем чемпионы атанған Фируза Шариповамен кездесу өткізді. Bulgarı kolgap şibiri basınan ötken türlü kızıqtı sätterin aytıp berdi. Jaş jetkinşekterge sportka den koyu arkılı köp jetistikke jetuge bolatındığı turasında da äңгіме өрбітті. 2016 жылдан бастап 17 жекпе-жек өткізіп, оның 15-ине жеңіске жеткен былғары қолғап шебері Фируза Шарипова Тараз қаласының тумасы. Әлемдік деңгейде шаршалаңда еліміздің намысын қорғап, чемпион атанған жерлесіміз бүгін мектеп оқушыларымен ой бөлісті. Спортшыларға барлық жағдай қамтамасыз етілген үшін алғыс айтамын. Спортшы болу үлкен еңбекті талап етеді. Алдарыңызға мақсат қойыңыздар. Барлық жетістік үлкен шыдамдылықтыға жетеді. Соның арқасында көздеген мақсатқа жетесіз. Кездесу барысында мектеп оқушылары көкейінде жүрген бірқатар сұрақтарын қойып, пікір алмасты. Патриоттық өлеңдер оқып, ізгі тілектерін де жеткізді. Бүгін бізде спорт шебері және де әлем чемпионы Фариза Фахридинқызымен сұхбат жүргізіп жатырмыз. Және де осы Фариза Фахридинқызының өмір баяны және де осы спортқа келу жолындағы өмір жолын қазір оқушылардың барлығы біліп, және де олар өздеріне керекті маңызды ақпараттарды алып жатыр деп ойлаймын. Бұл біз үшін үлкен мәртебе. Спортшы болам деген оқушыларға бұл үлкен мотивация деп ойлаймын. Басқосуда чемпион туралы видеоролик көрсетілді. Оқушылар әр саланың үздігі болу мақсатымыз дейді. Ардақ Сапибулла, Асылжан Шымкент, Айқын Ақпарат.